Формирование свободного, демократического, общего жизненного пространства. Да. Сацес дебют. Вопрос снимается с повестки дня. Самат Исламович свободный. До свидания. Ашуға мінген мәжіліспен. Будут понимать, куда приходят. Кіші палатадан қашу операциясы. Я некогда говорю. Слушай, я тебе сказал. До последнего молчала, чтобы ребенок не видел моих скандалов, моих слез. Усумерге лайық. Шынымендин арғыжақ тегіне қарау керекен. Оның атанасы қандай. Шаңырағы шай қалғандар мен. Туған ағасы мен екеуі бір нәрсе білдіріп атқанның оқиғасы куәгері болады. Күйеуім көзіме шөп салды деп көрсетіпті. Жар-жардан кейінгі жыр. Күйлерден сап айылып жатқандарға ешқашан көңіліміз толған емес. До 2020 года 20 миллиардов долларов. Это огромные деньги. Машақаты көп, мал экспорта. Көп мал сатуға не выгодно. Жайылымға жармай жүргендер мен. Почти 7000 гектар жер керек. Бірақ таласушылар, жер сұраушылар көп. Жасырын қалған мал басы. Около 700 тысяч поголовье, оно было просто лишь на бумаге. Мүмкін мен ренжітеді шығармын аруағын. Тосыннан түскен тәбәрік. Апамыздың әкесі ұлы Әбдібекке береді. Және жамағат үшін жағымды жаңалық. Сенбеді, сенбеді. Ну, сенбесе, сенбесін. Қайырлы кеш, эфирде нысана. Осы аптада жемқорлыққа қатысты тағы да бірнеше іс тіркелді. Әрине өкінішті, бірақ мойындауымыз керек. Қазір парақорлық, әсіресе жоғарғы шенді шенеуніктер арасындағы жемқорлық фактісі біздің қоғам үшін таңсық емес. Бұрынғыда елең етуден де қалдық. Керісінше ол жайында естігенде жиіркенетініміз рас. Бірақ бұл жағдайға немқұрайлы қарауға тағы болмайды. Өйткені ұрланып талан-таражға түскен есіл қаржы жемқорлардың атасынан қалған мұра емес. Бізбен сіздің адал еңбегімізден бюджетке түскен салық. Осы қаражатқа қол салды деген күдікпен апта басында білім және ғылым вице-министрі Саят Шаяхметовке қатысты қылмыстық іс қозғалды. Ысырап болған ақшаның көлемі де әдеттегі де аз емес. 1,5 миллиард теңге. 2013 жылғы 29 сәуірде қаржы полициясы агенттігі Өскемен қаласындағы 700 орындық білім беру мекемесінің құрылысы барысында 1,5 миллиард теңге бюджет қаражатын емдену және талан-таражға салу фактісі бойынша қылмыстық іс қозғады. Және салынып жатқан Қазақстан Республикасы білім және ғылым объектілерінің дирекциясы жауапкершілік шектеулі серіктестігінің бас директоры ПАК ұсталды. 17 мамырда сот санкциясымен Шаяхметов үйғамауына ПАК қамауға алынды. Бұдан бұрын аталған қылмысқа қатысы бар деген айыппен ЗАГСервис жауапкершілік шектеулі серіктестігінің бұрынғы бас директоры Кереев қамауға алынған болатын. Бұл үшеуі Өскемендегі мына білім беру ордасын салу жауапкершілігін өз мойнына алған. Кезінде бірі бақылауды, енді бірі құрылысты соңына дейін жеткізуді уәде еткен. Бірақ бұл шаруа да көп күткендей болмады. Сапасы өте нашар. Олай салуға болмайды. Біз согласно кодекс бойынша материалдарды сотқа жібергенбіз. Сот шешім шығарды штрафқа, жұмысты тоқтатпай жұмысты. Біз лицензия алу керек еді олардан. Но это этот ой прерогатива суда, соттың несі шаруалары. Демек, құрылыс төңірегінде кикілжің әуелден өткен жылы іргетасы қаланып, қабырғасы көтерілген күннен басталған. Білім ордасының қаржылық құжаттарында ғана емес, құрылысында да олқылық жетіп артылады. Біздің инспектор барып тексеріп жатқанда, литер столовый 300 орынға төбесі болады. Ол неге айтқан болғанда, бірінші проектировщиктер кім не жобаны жасағандар дұрыс емес, содан кейін енді құрылыс жұмыстар жасағанда оларды қателік жіберіп и сапасыз салғы істеген. Сол үшін қыс уақытта бізде суық қой, 20 градус, 30 градус, ондай жұмыс жасауға болмайды. Тексере келе жобалау жұмыстарында да біраз кінәрат бары анықталды. Генподрядчиками была компания ЗАГСервис.
Алматинская компания, да, ЗАГС-сервис. Там проектировщики были павлодарская компания. Экспертизу прошли в Астане или в Павлодаре. Ну, винегрет там целый. Мұндай бұлықтың бізде жиі кездесетін анық. Мәселені шешудің бірден бір жолы мемлекетпен бизнестің арасын ажырату. Азат Перуаштың пікірі осындай. Біздің білгенімізше осындай түрлі министрлер, министрліктер жанындағы, әкімшіліктің жанындағы құрылған осы түрлі ТО-лар бола береді, АО-лар бола береді. Олар өз жұмыстарын арқылы біріншіден мемлекеттік ақшасын пайдаланып, соны қолданып, басқа бір жеке меншік бизнеске дамуына кедергі салып отыр. Екіншіден солар арқылы міне мемлекеттің ақшасы, бюджеттің ақшасы енді өте қауіпті жағдайға түсіп тұр. Сондықтан да құрылыс ашық бәсекемен адал бизнестің қолында болуы керек. Алғашқысын қамтамасыз етуге болар, ал соңғысын орнатуда қиналатынымыз сөзсіз. Осындай бәсекелестікті бәсекелестікке жол ашылу үшін мемлекет осындай мекемелерден шығу керек. Және де бұл мысалы ғимарат салу, мектеп салу, аурухана салу деген, жол салу, басқа да саладан мемлекет шығу керек. Және де бұл салаларды ашық және адал бәсекелестікке қалдыру керек деп есептейміз. Не десек те, бұл жағдайдың қуантарлық бір ғана тұсы бар. Оның әшкереленгенінен бөлек, заңсыздыққа себепші болған күдіктінің шетелге сытылып кетпей, дер кезінде қолға түскендігі біз үшін үлкен жеңіс, ал қаржы полициясы үшін жетістік десем қателеспеймін. Өткені соңғы уақытта жемқорлыққа қатысы бар деген ірі шенді шенеуніктердің үстінен қылмыстық іс қозғалмай жатып, олардың шекара асып кетуі жиілеп кетті. Бірақ бұл тенденция көп ұзамай тыйылуы бек мүмкін. Қалайша, бұған да сәлден соң жауап береміз. Алдымен үй қамауында отырған білім және ғылым вице-министрі Саяш Аяхметовке қатысты бір ой білдірсек. Әрине бұл іс аталған ведомствоның абыройына айтарлықтай нұқсан келтіретін аян. Осыған орай сала басшысы Бақытжан Жұмағұлов өз еркімен қызметінен кетуі тиіс пе еді? Қалай ойлайсыз? Бірақ қазіргі билік басында отырған ірі шенді шенеуніктер мұндай батылдыққа бара бермейді. Нұр Отан халықтық демократиялық партиясының жандағы жемқорлыққа қарсы күрес жөніндегі қоғамдық кеңестің төрағасы Оралбай Әбдікәрімов бұл ғана емес, өзге де ой-пікірмен бөлісті. Жақында ғана парламентке жемқорлықпен күрестің бірнеше бағыттарын айқындап көрсететін заң жобасын дайындап жатырса, сондағы басым бағыттарды атап өтсек. Бұл заңның ерекшелігі бұл жағына күрес емес, жаңағы күрес жөнінде бұған қарсы тұру іс-шаралар қандай болу керек. Соған байланысты сол заң жобасында үлкен мәселелер көтеріп отырмыз. Келесі айдың ішінде бұны жариялаймыз. Содан кейін мына 42-ке қарай бұл заң жобасын үкіметке береміз. Бұл жан жақты рам ішінде дейді, заңдайды. Осы жемқорлықпен күрес жөніндегі оған қандай іс-шаралар қолдану керек екенін және соның терминдерін түсіндіру үшін содан кейін мына қоғамдық бақылаудың күшейту үшін осы мына парламенттік рөлін көтеру үшін осы бақылаудағы сол заңда сондай статьялар кіргізіліп жатыр. Заң күшінде енсе не өзгереді, қандай шаралар атқара аламыз? Үкімет болсын, жаңағы құқықтық органдар, содан кейін қоғам өзі бірге күресу керек. Міне қазір күн сайын естіп жатырмыз, ананы ұстап жатыр, мынаны ұстап жатыр әр деңгейдегі. Осы аптада ғана Саяш Аяхметовті деген басқаларында сондай болып жатыр ғой. Қазіргі мынау заң жаңағы жобасының соны бақылау бар мемлекеттік қызметкерлер солар ғой, жемқорлықты жасайтын солар, ұрынатын солар, міне соларға бақылайды күшейту. Соны түсінбейтін, мені таңғалатыным жаңағы сол шенеуніктер түсінбейді, халықтың сана сөз көрген. Олар қазір өзі ұстатып береді. Әртүрлі министерство күнде біреу ұстап атады. Кеше ғана мына қалыпты жағдайға айналды былай қарасаң. Алматы қаласындағы бір аудандық юстициясының несінің орындаушысы, бастығының орындаушысы оны ұстап жатыр. Жаңағы лицензия беру үшін нотариус болған адамға соған 10 мың доллар алған. Котов деген біреу. Міне сондайлар түсінбейді. Онда қазір ол бергенмен ертең жазалау үшін тиісті органдарға айтады, сосын оны ұстайды. Қазір өздеріңіз білесіздер, үкіметті мынандай шараға дейін барды. Мынау сыбайлас жемқорлықтай осындай болған, өзіне білген хабарлап, десе оған сыйақ алады. Оны кезінде
халық түсінбеді, ойбай, тағы 37 жыл болады, 38 жыл болады, данос көбейет, ана мынау дегенде, домалақ қаттар көбейет дегенде, ондай апармайды, өткені мынау батыс елді алсақ, басқа жемқорлық жоқ мемлекеттерде қарасаңыз, ол енді өздер өмірлерінің нормасы. Сондай оған не білсе, осында жемқорлық жатқанын, не жанда көрші бір машина сатып алса, ол қандай ақша қалды. Ол міндетті түрде хабарлайды тиісті органдар. Олар тексереді. Заңды алып жатса, оған қандай, оған ешкім қарсы емес, алсын. Ал заңсыз алса, оған жауап беру керек. Осы жүйе бізге келеді ма? Енді келеді. Мені жаңағы заң жобасы, мені солардың бәрін тетіктері, сол кезде соны бәрін сол жерде айтылады заң жобасында. Айтайын, өткен оқиғалар бойынша, мына жер ресурстарының бастығы. Кезінде мен айтқам, орынбасар ұсталғанда, сен отставкаға кет, жаз. Міне, сенің өзің тағайындаған орынбасарың бар. Сен оған жауап беруің керек. Ол ренжіп, кезінде неге сөйтіп айтасыз деп маған звондады. Басқаларына айтқам, кезінде мынау бір ауыл шаруашылығы министрі болып жүргенде оның департамент басшылары бәрін топырлатып, бір жылда 4 департаменттің басшысын отырғызған, комитеттің нелер жауапқа тартқан, сол ауыл шаруашылығы министріне қарайтын. Оған да айтқам, сен осындай демесеңші бір прецедент жаса, біздің қоғамда осындай жаңағындай кетті деп. Өзінің жаңағы тағайындаған азаматтары ұсталынып жатқанда. Оған ешкім бара алмады. Иә, Бақытжан Жұмағұлов кетуі керек пе деп сұрап жатыр. Иә, сұрап жатыр, бәрі сұрап жатыр. Интернет қарасаңыз бәрі. Ол енді оның өзінің моральдық правасы, құқы. Оны заңда түрлігі жоқ, ол қазір заң түрде деген. Біз қазір оны заңға кіргізіп жатырмыз. Қазіргі осы болашақ заңға. Заң сондай несі орынбасар тікелей өзінің бағынышты адамы. Сонда жемқорлық қонсыз болса, тікелей басшысы сол отставкаға кету керек. Кеткенде ол арыз береді, мен осындай жағдаймен мен отставкаға сұранамын деп. А оны қабылдау, қабылдамау, оның ар жағында бастырған шешу керек, оны тағайындайтын. Жұмағұлов өзіндей арыз берсе, үкіметке осындай, мен не президентке осындай жағдаймен орынбасар сұрағым, мен жауапкершілігімді өзім алып, осындай отставкаға сұранамын десе, оны президент шешеді. Қабылдай ма отставкасын, қабылдамай ма, мүмкін сөгіс беріп қалдырады, давай жөндеп жұмыс істе деп. Енді сондай неге әлі біздің азаматтардың батылы жетпейді. Енді ол, енді соны біз заңға кіргізейік деп жатырмыз. Жақында ғана Оңтүстік Қазақстан облысының әкімінің орынбасары Алиев мырза қызметінен кетті. Оның қарамағындағылар жемқорлыққа қатысы бар деген күдікпен қолға түсті. Жалпы осыған байланысты ол кісі кезінде істі болған, өзіңіз де айтқансыз, есімізде бар. Андай кезінде қызметін асыра пайдаланған адам жоғары лауазым иесін жауапқа тартылған. Біздің заң бойынша жауапқа тартылып сотталған адам мемлекет қызметте істей алмайды. Бірақ отырдық ол кісі, қанша отырып шыққан, босатылған жұмысынан 3 жылға сотталған кезінде. Біз соның бәрін айтқанбыз. Біздің неде қарағанда Мырзахметовке, ол кезде сол әкім, ол енді қорғап, анау-мынау нетіп, бір ол уақыт өткеннен кейін сотталмаған деп есеп біледі деген сондай себеппен нетіп жүрді. Созып жүрді, созып жүрді, сонымен енді кетті, әбден кетті. Бірақ енді сол кезде кімнің батылы барған жоқ. Облыс әкімінің кезінде алды да содан енді мәжбүр болып кетті. Оның себебі әлі ашылатын шығар, неге кеткенін. Өйткені әртүрлі жаңағы мынау қала бойынша, не бойынша қазір бір жаңағы қылмыстар ашылып жатыр ғой, әшекерленіп жатыр. Мен ойлаймын соған байланысты деп. Әлі кейін ақиқат айтылады ғой, оны қазір құқық органдары, тиісті органдар айтуға тиіс оны. Ертең бәрі ашылады. Саяш Аяхметовке ғана емес, тағы бір вице-министрге осы апта ауыр тиді. Аяғы аяғына жұқпай журналистерден қашып бара жатқан шенеуніктің қызметін естігенде әрине бас аяқтан басқа амал қалмайды. Сасқан үйрек артымен жүзеді деп осындай да айтатын шығар. Бірақ біздің айтпағымыз бұл ғана емес. Сыртқы істер вице-министрі Самат Ордабаев бірінші кезекте дипломат. Дипломат дегеніміз пышақтың өткір жүзімен жараланбай жүріп өтудің жолын білетін маман. Яғни тығырықтан шығудың шебері болуы тиіс. Бірақ Самат Исламұлы өзіне келгенде әбден шатасты. Формирование свободного демократического общего жизненного пространства. Да. Вы у нас первый раз здесь. Я хочу вас предупредить. Вы, пожалуйста, здесь лекции не читайте. Вы пришли
парламент, вам задают вопросы, отвечайте. Если не готовы, давайте мы снимем с повестки дня этот вопрос. Ашуға болыққан мәжіліс басшысы осыны айтты да баяндаманы бел ортасынан тоқтатып, тіпті күн тәртібінен алып тастады. Самат Исламұлының ақталмақ болған әрекеті де аяқсыз қалды. Нет, я готов, я думал развернутый ответ дать. Я вам еще раз говорю, вы отвечайте на вопросы, а не читайте здесь Хорошо. Заготовленные лекции. Хорошо. Не готовы, давайте уходите, мы вас в следующий раз послушаем. Что это такое? То один пришел здесь, то второй, слушайте. Ни предмета не знаете, ничего. Осылайша сыртқы істер вице-министрі Ресеймен арадағы достық туралы келісім шартқа өзгерістер енгізу туралы жоспарды қаз қалпында қайта алып қайтты. Министерство иностранных дел. Мы попросим сюда прислать подготовленных людей. Это ни в коем случае не касается политического содержания этого документа. Вопрос стоит в том, что неподготовленные пришли сегодня работники Министерства иностранных дел. Нет возражений? Нет. Ставлю на голосование. Прошу палату проголосовать. Нәтижесін экранға беріңіздер. Решение принято. Вопрос снимается с повестки дня. Самат Исламович свободный. До свидания. Будут понимать, куда приходят. Халық қалауларының алдында тиісті деңгейде өзін-өзі көрсете алмаған вице-министр журналистер алдында да абыройын айрандай төкті. Сауалға жауап бермек түгілі бұрылып қарауға да шамасы келмеді. Слушай, я тебе сказал. Әрине бұл көрініске қарап, не жыларыңды, не күлеріңді білмей қалғанда шығарсыз. Жоғарғы шенді шенеуніктің бұл әрекетін өзінен басқа ешкім түсіндіре алмаз. Бірақ төменгі палата өз бастамасын штамның шегі деп түсіндіреді. Пропустили одну, пропустили два, заклеили гроза из-за того, что, может быть, человека простили из-за неопытности, но такие случаи уже участились. Поэтому сегодняшнее решение это было очень своевременно и правильно. Я на сегодня мисалға. Сұрақты түсінбейді. Екіншісі де бір, басқа бір жерде тұрған сияқты. Сондықтан да бұл елдігімізге, мемлекеттігімізге өте үлкен сын. Қателікті негізінде тәжірибе жинақтайтынымыз рас. Самат Исламұлы үшін өкінішті болса да, бұл да өмірден алған сабақ болды. Бірақ қателікті кешірмейтін дүниелер де бар екенін ұмытпауымыз қажет. Әсіресе ауыл шаруашылығы саласында, оның ішінде мал шаруашылығында. Мұнда да біраз қателікке жол бергенімізге қарамастан биік белестерді бағындыруды діттеп отырмыз. Көп ұзамай біз де ет экспорттайтын боламыз. Өзімізді жарыта алмай жүргенде өзгені қалай жарылқаймыз деген заңды сұрақ туындайды. Әріптесі Майгүл Әдепбай осы сауалға жауап іздеді. Бірақ малда оның аражігін ажыратамын деп жүріп, жер дауына тап болды. Дастарханында ет болмаса көңіл көншімейтін қазақтың етенді тісіне емес түсіне кіретін сияқты. Елімізде мал басы 45%-ға құрып кеткен. Ауыл шаруашылығы министрлігі жария етпейтін сандарды Қазпотребнадзор ұйымы жайып салды. Біз кеңес заманы құлағанға дейінгі, яғни 91 жылға статистикалық мәліметті алып, 20 жылдан кейінгі қазіргі статистикамен салыстырдық. Сөйтіп 14 облыстың 12-сінде 4 түліктің барлық түрі бойынша мал басы құлдырап кеткенін анықтадық. Саланы құрдымға жібергендердің тізімін Ақмола облысы бастай кезінде тың игереміз деп өңір мал басын 75%-ға құртып алған. Ал Маңғыстау және оңтүстік Қазақстан облыстары керісінше шаруаны өрге бастырған. Дело в том, что Ақмола, Қостанай және солтүстік Қазақстан облыстары егінді аймақтар. Бидай егушілер ауыл маңындағы барлық жерлерді жыртып тастады. Сондықтан ауыл халқына малын бағатын жайылым мен шөп шабатын жер жоқ. Жайылымнан таршылық көріп отырғандарына әсіресе өңірдегі ірі шаруашылықтар шағымданады. Қиындық осы сол жер жағдайы, малды осы ұстағаннан кейін жер болуы, жайылым болуы керек. Жайылым болмаса бұл малдарды біз арма қарай ұстай алмаймыз. Жер болғанда бұның барлығы туаның жерлері ғой. Туаның. Мына ауылдың айналасында 3 шақырымға дейін акиматтікі. Ұланғайыр жеріміздің мал жаюға жетпей жатқаны таң қалдырады, бірақ оған себеп бар екен. Елімізде бос жатқан жер некен саяқ. Шаруалардың айтуынша бәрінің қожайыны бар. Бағатын жерің болмағасын, мал басы қайдан құлдырамасын дейді олар. Мына құрылыс деген ауыл бар жанымызда. Ыңғай аткорым, мың бастан артық аткорым өгізшелер ұстайтын. Орталықта ыңғай сүт, саулы сиыр ұстайтын. Қанша мал бар еді. Мынау үкімет құлаған кезде Разбалдың кезінде сол бар малдардың бәрі долыққа деп барлығы кетті.
Содан кейін әрине көтерілдім жатыр қазір кейін. Кезінде Ақкөл ауданда 31 мың бас қой болған. Ал мына жер соның алып қой қорасы екен. Ал бүгінде оның мынадай қираған қаңқасы ғана қалды. Мал басын арттыруға жайылым тапшылығы ғана тұсау емес, жем шөп бағасының удай қымбаттылығы да кесірін тигізіп отыр. Неге көп мал ұстамайсыз? Қиын. Шөп қымбат ертең болады. Жем жағы қиын алуға бәрін. Атап көп мал ұстатуға не ойғаным деп. Ақмола өңірінде мал шаруашылығының тұралап қалғанының тағы бір себебі өңірде аусыл, бүрсілі сынды аурулардың жиі тіркелуінде дейді сарапшылар. Ауру мал өртелет, карантин жарияланат, бірақ вирус қайта айналып соға береді. Ал ауыл шаруашылығы министрлігі мал басының азайып бара жатқандығын былай түсіндіреді. 2011-2012 жылдары біз ірі қара малға санақ жүргіздік. Малдың 700 басқа азайғанын тіркедік. Бірақ ол мал тек қағаз жүзінде болған. Өйткені кеңес кезінде әкімдер мал басын осыншаға көбейттік деп қағаз жүзінде есеп беретін. Шынайы ақпаратты тексеретін механизм болмады. Ауыл шаруашылығын дамытуға бөлінген қаржы қайда кетіп жатыр? Агробизнес бағдарламасына 2026 жылға дейін 20 миллиард доллар бөлінеді. Ал сол қаражаттан ауыл шаруашылығы дамып жатыр дей аламыз ба? Ал ауыл шаруашылығы министрлігі агробизнес бағдарламасына үлкен үміт артады. Агробизнес 2020 жобасы біз үшін жоспарларымыздың көкжиегі іспетті. Сол жылға дейін біз мал басын тиісті деңгейге жеткіземіз. Қазір мал асыраймын дегендерге Қазагро холдинг және екінші деңгейлі банктер арқылы несиелер беріліп жатыр. Демек, министрлік өкілінің айтуынша агробизнес жобасының жемісін алдағы 7 жылда көреміз. Алайда әзірге мал басын көбейтудің реті келмей отыр. Экспорттың өзі ақсап тұр. Біз етті өте аз экспорттаймыз. Шамамен 16% болар. Оның өзінде мұздатылған сыйыр етін ғана көршілдерге шығарамыз. Есесіне өзіміз құс етін көп мөлшерде импорттап әкелеміз. Өкінішке орай шетелдің құсына ғана емес, мал етіне де тәуелділіктен арыла алмай келеміз. Мәселен, былтыр 234 мың тонна өнімді импорттан алыппыз. Импорт деңгейі 20-дан 50 мың тоннаға дейін артты. Таза ет 20 мың тонна, ал ет өнімдері 50 мың тоннаға жетті. Бірақ бұл көрсеткіш ел аумағы үшін көп емес. Еттің негізгі тасымалдаушылары Ресей мен Беларусь екені белгілі, яғни кедендік одақ мүшелері. Қазақстан нарығында Ресейдің кедендік баж салығынсыз өтетін арзан ет басым. Сөйтіп, ішкі нарықтағы ет құны Ресейдің тіпті Еуропаның ішкі нарығындағы бағадан жоғары болып шыға келеді. Ал министрлік өкілдерінің пайымынша ет бағасының қымбаттығына өзге факторлар әсер етеді. Ет неге қымбат? Өйткені өнім шаруадан сатып алушыға жеткенше бірнеше делдалдың қолынан өтеді. Ал олар бағаны 1200-1300 теңгеге дейін жеткізеді. Сөйтіп пайданың 40% делдалға түседі. Бізде малдың 90% жеке қораларда, сондықтан еттің өзіндік құны жоғары. Климатымыз қолайлы болғанымен мал шаруашылығы дамымай тұр. Ал ауыл шаруашылығы министрлігі жылына 60 мың тонна етті экспортқа шығаруы тиіс еді. Экспорт әлі жүйеге қойылмаса да, статистика сандары импорттың жалпы көлемі азайғанын көрсетеді. Мәселен, үстіміздегі жылдың соңғы 3 айында қой етінің импорты 25, жылқы еті 60, ал ірі қара 25%-ға азайған. Десе де қазақ нарығы көрші ел импортымен иық тіресе алмай тұр. Біз кедендік одаққа енбей тұрып, өз нарығымызды қорғай алмайтын жағдайда едік. Ал енді одаққа, бірыңғай экономикалық кеңістікке өткенде, ішкі нарығымызды Беларус консервалары мен Ресей еті жаулап жатыр. Отандық өндіруші кәсіпкерлерге оңай болмайды. Өзіндік құнның жоғары болуының екі себебі бар. Біріншіден төмен генетика, екіншіден жайылым жерлерін қолданбауымыз. Генетика мәселесін шешу үшін біз асыл тұқымды бұқалар мен аналық бас сиырларды әкеліп жатырмыз. Ал жайылым жерлерді тиімді қолдану үшін оларға су жіберіп, ылғалдандырамыз. Құзырлы ведомство саланы алға сүйреу үшін тіпті отбасылық фермалар жүйесін енгізбек, яғни 20-50 бас мал асырайтын шағын шаруашылықтарды дамытпақ. Бір сөзбен айтқанда, Еуропадағыдай боламыз. Бірақ бұл шаруаның нендей нәтиже беретінін әлі ешкім болжай алмайды. Айгүл Әдеппай, Қанат Жұмабеков, Нариман Сабыр, Нысана. Тілін тапсаң шешілмейтін мәселе жоқ. Бұл аптада Ұлттық банк пен Еңбек және Халықты әлеуметтік қорғау министрлігі ұсынған дерек дәлелдерге сүйене отырып, жоғары палата өздері айтпақшы, ауыр болса да, әйелдің зейнетке шығу жасын 63-ке дейін жоғарылатуды көздейтін заң жобасын бір ауыздан мақұлдады. Оқылымға заң жобасының басы қасында жүргендер толық жиналды. Тіпті оның арасында депутаттар алдына келе бермейтін Ұлттық банк төрағасы Григорий Марченко да бар.
Я кого я сугаю? Я весь мирно пришел. Бұл сенаттың екінші оқылымы. Қоғамда қызу пікірталас тудырған заң жобасын депутаттар тағы бір мәрте пысықтап соңғы сөзін айтты. Сөйтіп 36 депутат қолдап, екеуі қалыс қалып, 4 халық қалаулысы қарсы болды. Заң жобасына қарсылығын білдіргендердің бірі Ғани Қасымов. Что за заявление председателя Национального банка, что 19,6 миллиарда будет нагрузка на бюджет? Надо сэкономить, именно повышая возраст женщины выхода на пенсию. Қолдауын қолдаса да заң жобасын мақұлдаған депутаттардың кейбірі қиналғандарын да жасырмады. Для меня удалось тяжело голосование, да. Но я понимаю необходимость данного законопроекта. Мы были за то, чтобы закон работал. Вот самое главное. Заң жобасын парламенттің қос палатасы да мақұлдады. Сөйтіп құжат президенттің қол қоюына жіберілді. Егер мемлекет басшысы құптаса, әйелдердің зейнетке шығу жасы 2014 жылдан бастап әр жарты жыл сайын ұзарып, 10 жылда 63 жасқа дейін жетпек. Бағдарламаның екінші жартысынан көретіндеріңіз. До последнего молчала, чтобы ребенок не видел моих скандалов, моих слез. Осы өмірге лайық. Шынымен де арғы жақ тегіне қарау керек екен. Оның ата-анасы қандай? Шаңырағы шайқалғандар мен... Туған ағасы мен екеуі бір нәрсе білдіріп атқанның оқиғасы куәгері болады. Күйеуім көзіме шөп салды деп көрсетіпті. Жар-жардан кейінгі жыр. Күйлемес ап айылып жатқандарға ешқашан көңіліміз толған емес. Құмыралар шығып жатыр, қабырғалар, тастар, құдықтар, ата-бабаларымыз. Нөмірі бірінші археологиялық нысан. Бұл енді жаңағы шамамен Қоқан дәуірі болуы мүмкін. Жібек жолының жаңғырығы мен... Бұндай әжетхана шұқырларында өте құнды әрі қызықты заттар осындай шұқырлардың ішінен табылады. Көне Тараздан арнайы репортаж. Монша тұрғын үйлер және орталық көшелердің орындары сақталған. Мүмкін менерен жетет шығар мұнарлағын. Тосыннан түскен тәбәрік. Апамыздың әкесі ұлы Әбдібекке береді. Және жамағат үшін жағымды жаңалық. Сенбеді, сенбеді. Ну, сенбесе, сенбесін. Үйлену оңай, үй болу қиын. Жақында қолымызға осы бір қағиданың бекер айтылмаған айғақтайтын жаңа дерек келіп түсті. Тек соңғы 5 айдың ішінде еліміздегі шаңырақ көтерген 60 мыңға жуық отбасының 18 мыңы, яғни 3-тен бірі айырылысып кеткен. Бірақ мұның барлығы биыл үйлене сала ажырасқандар емес. Десе де алаңдатарлық жағдай екені айтпаса да белгілі. Жалпы еліміздің солтүстігі айырылысуға бейім екен. Оңтүстік өңір керісінше шаңырақты шайқалтпауға тырысады. Мұның да өз себеп салдары бар әрине. Отбасылық өмірде 10 жылға жуық тәжірибесі бар әріптесім Қамара Міржанова ажырасуға әкеп соқтыратын факторларды анықтауға тырысты. Ар тарсаң өрге өгізіліп, бер тарсаң ар басынады деп, не ар жақ бола алмаймын, не бер жақ бола алмаймын. Екі ортада өзім қалдым жаңағы. Орда бұзар шағында Нұрлан жападан жалғыз. Көңілде де, үйімен күйінде де. Соңғы 2 жылда жас жігіт үйдің шаруасына әбден икемденіп алды. Басқа салғанды мойнымен көтеріп жүр. Ұрсыспай-ақ әп-әйбет тұрып жаттық. Содан бәрі тұрмыстан басталды, сол ұсақ түйек дүниеден ұйқы, ерте тұру деген жоқ. Шынын айтсам, мен өзім ата-анам алдында қысыламын да. Үй шашылып жатады, кейде ата-анам жоқ жерде өзім жинай салатынмын енді. Мектеп қабырғасынан табысқан қос жас 8 жыл отасыпты. Басында бір-бірінсіз өмір сүре алмайтындай болған ерлі-зайыптылар артынан бір дастархан басында отырамайтындай жағдайға жетеді. Ене келінің келін ененің әйшейіне көңгісі жоқ. Шешесіне қарап қызын ал демекші үйдегі ұрыс керіске кенчектің анасы ара түскеннен соң әсәбден насырға шабады. Олар жақтан кеңесін беріп отырады, бүйтіп айт, сүйтіп айт деп. Бір екі рет өзімді үстінен түсіп қалдым, сүйтіп өтірік айтып жатқан жерінен. Баяғыда қазақтар текті қыздың, текті елдің баласы, текті елдің қызы деп жататын, сол кезде балан кезіміз шығар, біз ұқпайды екенбіз, сол дүниеден кейін келе осы басымызға сіз көннен кейін ұқтық та солай болатын. Ерлі зайыптылардың кекіжіні ұзаққа бармады. Нұрлан келіншегіне қол жұмсайды. Ақыр аяғында екеуі ажырасып тынады. Арада бала бар, ол шешесімен кетті. Нұрлан тиісті өтемақысы алиментін төлеп жатырмын десті. Арымен бауыр еті баласы үшін. Неке бұзылған некелердің саны 18 мыңнан астам. Азаматтардың хал актілерін тіркеу, яғни Ахат басқармасының бастығы Жанар Хамзина ажырасушының қатары көбейгені растады. Әрбір үшінші неке бұзылады.
талдау нәтижесінде жыл сайын неке қиылған саны көбеуде. 5-10%-ға көбейеді. Бірақ та өкінішке орай неке бұзуды көбеуде. Орыспай, ешқандай орыспай жағы өмірсілік бір рет қабағын түймейді, мен өтірік айтады ондай, ондай болу мүмкін емес. Елдің демографиялық ахуалын зерделеп жүрген Ерболат Мұсабектің өзі 45 жылдан бері бір шаңырақтың иесі. Үйдегі ыдыс сылдырламаса да дұрыс емес екен. Ең бастысы ерлі зайыптылардың бір-біріне кешірімді, төзімді бола білуінде. Басқаға төзімді болғанда неге өзіңнің жарыңа төзімді болмайсың дегенде? Қанша жағыңа болса. Сіздің үйде кім басшы? Сіз ба, Жәмина? Ол басшысы болғысы келді, мінекей. Мінез құлықтарын жарас бол, бұл қазіргі біздің тәрбиеге келіп тіреледі. Ал тәрбие, білесіз, бұл жаңа құндылықтарға келіп тіреледі. Ал әлеумет танушы Айнұр Ерболаеваның пайымдауынша отбасы мәселесінде арқаны кенге салып қойып, жайбарақат отыра беру өзімізге жасалған опасыздық. Ажырасып жатқандардың көп екені рас, өйткені. Егер сіздердің мінездеріңіз келіспей жатса, қыз баланың отбасында жарайды, сен басқа біреуге күйеуге шығарсың, мүмкін бөлек тұрып бақытты боларсың деген нәрселерді көбірек дәріптейді. Бізде жоқ, сол үйге сіңісуім керек деген нәрсе көп айтылмайды. Ұлттық отбасы институты бар ма деген сұраққа Түркияда білім алып, магистр атанып, бір ошақтың ұйтқысы болып отырған маман қайдам десті. Экономикалық материалдық жағдай, яғни бұл тұрғын үймен қамтамасыз етілмеу жас отбасының, әке-шешесімен тұрып, кейін бұл кикілжінге алып келу, кейін осыдан ажырас. Одан кейін жалақының төмені, одан кейін жұмыссыздық, көп нәрсе жастар арасында жұмыс, бұның барлығы екінші себеп. Ажырасуға себеп болып отырған екінші фактор осы әлеуметтанушының пайымы бойынша. Первый раз начал он выпивать, руку поднимать и потом так вот. Айгүлдің жүректегі жарасы әлі жазыла қойған жоқ. Бір кездері кербес қосақ құдай келген ерлі зайыптылардың шаңырағы шайқалды. Бір-бірін үнсіз ұғатын қыз бен жігіт үй болып ошақтарын жаққанда тылсым сезім әпсетте сейіліп кеткендей. Нет, конфликта ничего не было. Басында бәрі жұп-жұмыр әдемі болып көрінді. Араздасып ұрысқанда жоқпыз. Бір күні ол жолдастармен сыралатуға кетеді. Менің аяғым ауыр, 6 айлық балам бар. Кешке кеткен адам таң атқанда бірақ келді. Келді де лаң шығарды. Не нәрсеге тисерін өзі де білмейді. Әйтеуір тырнақ астынан кіріздеді. Ақыр аяғында мен алған соққыдан ауруханаға түстім. Келесі күні Айгүлдің күйі түк болмағанда кешірім сұрап аяққа жығылады. Уақыт өте береді, өмірге сәби келеді. Бірақ ауру қалса да әдет қалмайтыны бар емес пе? Күйі бұрынғы әуеніне қайта көшеді. Шынашақтай баламен үйде отырған келіншек жағдайдың ақ қарасын кеш түсінді. Сөйтсе, Айгүл күйеуінің туыстарына жақпаған екен. Олар бұны байдың қызы болмаған үшін жазықты етті. Бір күні үйге келсем, бұрынғы күйеуім есік ашпайды. Ұялмастан маған сен кет, үйде басқа адам бар деп ашық айтты. Ыза мен кекке булыққаным соншалық, көршілерімді шақырып жүріп, есікті бұздырып, менің төсегімде жатқан оның ашынасын шашынан сүйреп шығардым. Бұл шыдамның шегі болды. Астана қаласы Сарық ауданына қарасты Ахат басқармасының мұрағаты. Мына жерде Целиноград қаласының 1935 жылдан бергі құжаттары сақталған. Некесін бұзуға арыз жазғандардың дені бірақ себепті көрсетеді. Ол тіл табыса алмау, яғни бірнеше жыл өмір сүрген ерлі зайыптылар бірінің мінезін бірі көтермегендіктен ажырасады екен. Тек бірен-сараны ғана шын мәнінде не болғанын айталады. Кеше ғана түскен арызда әйел күйеуім көзіме шөп салды деп көрсетіпті. Жылқысында бөлуге келеді. Ауылда жылқымыз қалып еді, сол ауылда жылқы бар дейді. Бірақ енді біздің заңның талабы қалай? Ол жылқыға документ бар ма деймін? Ой, ондай документ жоқ, онда. Жандос Түяқов 10 шақты жылдан бері неке бұзу процесіне етене араласып жүрген адвокат. Тек биылдың 5 айында 7 адам келіпті көмек сұрап. Оның 5-еуі әйел, қалған 2-еуі ер азамат. Неге бұлай дегенге адвокаттың жауабы дайын. Ажырасуға көбіне көп әйел заты бастамашы болады десті. Орташа шаққанда сол 150 мың теңге болып шығады. Кейбір адвокат бар, енді мен өзім таңғалған ісімді айтайын. Бір адвокат ажырасу бойынша 600 мың теңге алыпты. Көре-көре көсем болады демекші, заңгер құлақ қағыс деп бізге адам ойына сыймайтын бір әңгіменің шетін шығарды. Әйелі туған ағасы бір үйде тұрады. Бір үйде тұрады. Өзі жаңағы ағасы газель жүргізуші болып жұмыс жасайды. Газель жүргізеді. Сосын түн ортасында оянса әйелі жоқ. Әйелі жоқ. И сыртқа темек шегуге шығады. И сонда жаңағы газель автокөлігінде, ұят болса да айтайын, газель автокөлігінде
туған ағасы мен екеуі бір нәрсе білдіріп атқанның оқиғасы куәгері болады. Өнер адам көп жолда жүргеннен кейін бір мәселе туындаған сәттер жоқ емес әрине. Ақын Балғынбек Имашевтың отасқанына 15 жыл екен. Серлік қоп ел жерді аралап кеткенде үйдегі жеңгейдің өкпелегенінде бар. Бірақ ерлі зайыптылардың арасында бір сүйіспеншілік деген, махаббат деген сезім қаншалықты жоғары күштірек болса, ол бұрынғы өкпеленіштің бәрін ұмыттырып жібереді. Тәрбие тағылым негізі, отбасының түп қазығы да сол, яғни. Керегар ұғымдар ғой сабыр ашу, ашулансаң ілездақ тәңір ату. Әлемдердің Раббысы Алланың да ең жек көрген нәрсесі ажырасу. Қамара Міржанова, Мирас Мұқаш, Қалижан Оспанов, Нысана. Қазақстандағы әсіресе мұсылман жамағат үшін сенсациялық жаңалық. Бұл ақпараттың авторы Ақмола облысы Атбасар қаласындағы Фатима әжей. Оған алдағы бейнематериалда куә боласыздар. Алдымен елді елеңеткізуге түрткі болған дүние туралы. Пайғамбарымыз қайтыс болған кезде жанында болған мұсылмандардың бірі оның сақалының бір бөлігін қырқып алған деседі. Қазіргі таңда осы бір құнды жәдігер әлемнің бірнеше жерінде сақталған. Енді міне ортаға ғасырлар салып пайғамбарымыздың сақалының бір талы арамыздан шықты. Ол Қазақстанда қайдан жүр деген сауалға да нысанадан жауап аласыздар. Әріптесім Жасын Біркеновте Фатима әжейдің үйіне барып, осы бір тарихи оқиғаның куәсі болды. Асыл затты ата-бабаларынан аманаттап алып, оны осы күнге дейін сақтап келген Фатима әжеміз мына Садовая ауылында тұрады. Біз қазір кейуанамен сұхбаттасып қайтпақпыз. Міне анау екі сандықтың екеуінде де үлкен кізді ұстадым, кіші мына үстінде үгідерінде ұстадым. Міне мына чемоданның ішіне ішінде тәрәпкелері бар, соның арасында ұстадым. Міне, от солай ыңғай солай ұстап жүрдім. 85 жастағы Фатима Дайырова Мұхаммед пайғамбардың бір тал сақалын өмір бойы көзінің қарашығындай сақтап келген. Тіпті теңдесі жәдігерді балаларынан басқа ешкімге көрсетпеген. Жаным алып жатам бас жағыма, басыма. Басым алып жатам көбіне. Ие. Оны бір күш не көрем өзіме. Өзімді алып қалатын, сақтап қалатындай жанымды солай көріп. Әузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамду лиллахи раббил аламин. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين Еліміз имандылықта бет бұрған кезде Фатима әже тәбәрікті дін орнына табыс етуді жөн көріпті. Аллаху акбар! Ла иляха илляллаху, Аллаху акбар! Міне ол Алланың соңғы елшісі Мұхаммед пайғамбардың бір тал сақал шарифі. Ұзындығы небәрі 3 сантиметр. Екі жағы күміспен күптірген шын ыдыстың ішінде сақталған. Қасиетті заттан бөлек мүбәракті растайтын құжаттар да бар. Тарихи құжатта бұнда мүбәрак бір тал қара сақал Мұхаммед пайғамбарымызға алейхиссаламның екендігін, оны растайтын мұндағы Осман мемлекетінің қазынасына жататын пайғамбарымыздың Алланың салауаты мен саламы болсын, 1273 хижри жылдың 12-ші Мухаррам күні Мекке Мукаррама қаласында Саид Масуд ибні Саид Махмудтан алғандығын айтылады. Онан кейінгі берілген кісілердің жаңағы уақытысы мен тарихы жазылады. Діни басқарма бұл құжатты зерттеу үшін оны Стамбул қаласына жіберген. Мұсылман әлемінің беделді ғалымдары мен Алла елшісінің ұрпағынан тараған дін мамандары сақалдың пайғамбарымызға тән екенін мақұлдап растады. Пайғамбарымыздың ғазиз сақал шарифін растығын білу үшін қасиетті болған Иерусалимде сонан кейін барып көп сақталған Осман империясының астанасы болған Стамбул қаласындағы түп нұсқалары менен барлығын сәйкестендіріп салыстырған уақытта түп нұсқасын растайтын сол кездегі сол Осман мемлекетінің жағы ресми қағазындағының барлығы сәйкес екендігін
көзіміз жеткізгендігімізді айтқым келеді. 80-нің сеңгіріне шыққан Фатима Дайырова осы аманатты кімге қалдырсам деген ойымнан талай түнді ұйқысыз өткізіпті. Ұрпағында осы қасиетті сақалды сақтайтын алайық адам болмаған соң, оны бас мүфтиятқа тапсыруды жөн санапты. Мүмкін дұрыс тамай шығар, мүмкін менерен жетет шығармын аруағын, мүмкін қалай деп айтуға болады. Сонымен мен солай уайымдап жүрдім. Мұны қайткенде мен енді мүфтиге апарып беремін дін орнына деп. Жасым 85 жақындап қалды енді. Ертең бүгін өліп қалсам, ай есіз қалады ғой сәпсем. Кейінгілер не намаз оқымайды, не ораза ұстамайды. Алла елшісінің сақалы қазақ жеріне 1921 жылы келген. Бұл асыл затты Фатима әженің атасы Бөкей қажы Сандыбайұлына Бұхараның юртегі деген қажысы табыстаған. Сөйтіп, тәбәрік осы уақытқа дейін сақталған. Балаларыма бетіне сүртіп, өзімнің көңілді жолдастарыма айтып, оларға сондай асыл нәрсе, сондай қадірлі нәрсе екенін түсіндіріп айтып отырдым оларға бәріне де. Бірақ біреуі де сенбеді. Сенбеді, сенбеді. Ну, сенбесе, сенбесін, мен күдері үзбедім. Теңдесі жәдігерді сақтаған кейуанаға бас мүфтият Атбасар қаласынан екі бөлмелі пәтер беріп, бір жыл қатады. Алла елшісінің сақалдары осы күндері Ұстамбұлды, Үндістанда және Түмен облысында бар. Фатима әже аманат еткен мүбәрәк діни басқарманың Алматыдағы мұражайында сақталмақ. Жасын Біркенов, Қанат Жұмабеков, Нысана. Роббана тина фид дунья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва кина азабан-нар. Тараздан да тағы тарихи жәдігерлер табылды. Көне шаһардың астында Қарахан кезеңінде шығыстық үлгіде салынған хамам монша болыпты дегенді оқулықтар арқылы ғана білетін археологтар ескі дәуірден сыр шертетін дүниелерді көзбен көріп қолмен ұстауға мүмкіндік алды. 11-12 ғасырда тіршілік кешкен адамдардың тұтынған заттары іздері қалған көшелерде нысанада жүріп қайтты. Қазір мәдени мұра жанданып туризмді қолға алған облыс орталығында қазба жұмыстары қызу жүргізіліп жатыр. Әріптесі Мирас Мұқашовқа да көне мұраны қолына ұстап көріп, тарихи мекенде болып қайту бақыты бұйырды. Бізге дайындап берсе, біз келеміз ғой. Немнеге, не үшін айқайлап жүрміз? Бір базармен күн көріп отырмыз ғой. Тараздың орталық базары азан-қазан ұшу болған сәт бұл. Өздері көк базар атап кеткен сауда орындарын оңайлықпен бергісі келмеген 10,000-ға жуық кәсіпкерге археологиялық жұмыстардың құны көк тиынға теңеді. Қазір басқа базарға кіріп қада бардық біз. Атакентке де бардық, орын жоқ. Орын жоқ, бізге бермейді. Көптеген жылдар бойы қаланың 60 сауда кешені болған жерді бір ақ күнде басату оңайға соқпады. Десе де жергілікті басшылар саудагерлермен келісімге келді. Осылайша үлкен базардың астында 11-ші ғасырда қайнаған өмір болғанын көруге мүмкіндік туды. Қазір бұрынғы орталық базардың орны алып археологиялық кешенге айналғанын аңғарасыз. Жұмыс қарқынды жүріп жатыр. Ескі базардың тек қана қаңыраған орындары ғана қалған. Ұлы Жібек жолы тарихы тереңге жайылған Таразды басып өткенін білеміз. 9-шы ғасырдың өзінде бұл жерде үлкен базарлар болған деседі. Бертінге дейін қаланың орталық көк базары өшірді орналасты. Бірақ дегенмен бұл жердің астында баға жетпес археологиялық жәдігерлер бар деп ешкім ойламаса керек. Әрине ешкім ойламады, бірақ кейбір ғалымдар дәл осы жердің астында керемет құндылықтар жатқанын бағдарлап жүрді. Осы уақытқа дейін 20 шақты рет қазылды. Толық ашуға ешкім рұқсат бермеген кезеңдер де кездескен. 1973 жылы бұл жерде байбосын келіп, осы жерде қазба жұмысын жүргізіп, осы моншаны анықтайды. Біз 2001-ден бері қарай осының барлығын қайтан жалғастырып, үлкейтіп жатырмыз қазбаны. Рас, кеңес кезеңінде қаланың дәл ортасынан еркін қазба жұмыстарын жүргізуге анықталған тарихи орындарды мұражайға айналдыруға ешкім рұқсат бермеді. Тек мәдени мұра бағдарламасы қолға алынғалы археологиялық құндылықтарды қысылмай зерттеуге мүмкіндік жасалып отыр. Бұл бір жылдың немесе 10 жылдың көлемінде бітетін жұмыс емес. Тараз, жаңағы мен айттым, бұл нөмірі бірінші археологиялық нысан Қазақстандағы. Бұл ұзақ жылдарға созылады. Сол жылдардың ішінде біз ежелгі дәуірден бастап, ежелгі. Ол біздің жыл санауымыздан 100 жыл бұрынғы дәуірден бастап бермен қарайғы жаңағы адамзат өркениетінің дамуы, оның ішінде Орталық Азия өркениетінің оған қосқан жаңа көшпенділердің ұлы үлесі жөніндегі көптеген жәдігерлердің табылатындығында дау жоқ.
Дауа жоқ арене, Тараздан табылған Хама моншаның өзі үлкен жәдігер. 11-ші ғасыр адамдарының көздер ашық болғанын айғақтайтын мәліметтер бар. Жылу жүйесін сақтау үшін тас қабырғалар төсеп, қазірдің өзінде қолданылатын тәсілдерді меңгерген олар. От жүретін каналдар наларын барлығы. Бұл еденің астында болады. Басты жаңалық моншаның орнығаны емес екенін осы жерде жүрген ғылыми қызметкерлерден естідік. Демек, алдағы уақытта қазба жұмыстарына нәтижесінде көптеген тосын мәліметтерге ие боламыз. На данный момент мы сейчас находимся, возможно, на остатках башни или замка. Сейчас идет уточнение планировки и, возможно, через короткое время мы сможем сказать, что именно здесь было. Оңтүстік өңірлерде негізінен орта ғасырлық тайпаларға тән көне қала көптеп ұшырасады. Біз жүрген жердің тарихы 11-12 ғасыр емес, 6 ғасырдан бастау алуы ықтимал. Жібек жолы шарықтап тұрған кезеңде Византияның елшілері келіп жергілікті тұрғындармен келіссөз жүргізген мекеннің дәл үстінде тұрмыз. Бұл нағыз көзбен көруге тұратын көне заттар құпиясына терең үңілуге болатын жер. 11-12 ғасырда ғұмыр кешкен көне шаһардың орны осы. Монша, тұрғын үйлер және орталық көшелердің орындары сақталған. Сонымен қатар біз мына жерден адамдар саздан жасаған құбырларды да көруге мүмкіндік алдық. Қазба барысында табылған заттар арасында керамика өте көп. Көнеде тұтынған ыдыс аяқта эпиграфиялық жазбалар бар. Олардың нақты нені білдіретінін тиісті мамандар зерттеп жатыр. Бір қызығы, өткен кезеңдерде дәрі дәрмек пен түрлі сұйықтықтарды бұзылмайтын етіп сақтайтын спирокомустар да болған. Моншаға пайдаланатын май, жа денеге жағатын емдік майларын сондайларды ішіне құйып сақтайтын болған. Бұған құйылған жаңа сұйықтық өзінің жаңағы несін бұзбай, толық несіне сақталатын болған жаңа. Тандыр нан пеші әр уақытта өзгеріске ұшырап отырған тас көшенің жолдары астық сақтайтын түрлі бұралар. Үңіле түссеңіз тұңғиығына тереңдей түскің келетін сол кезеңді көзіңе елестететін жәдігерлер жетеді. Біздің қазба барысында бұндай шұқырлар көп деп кездеседі. Бұндай әжетхана шұқырларында өте құнды, мынау не жағынан сапалы, әрі қызықты заттар осындай шұқырлардың ішінен табылады. Бұл шұқырдың ішінен сырлы майшамдар және мынау түрлі химиялық сұйықтық заттарды сақтайтын спироконостардың бөліктері осы шұқырдан табылды. Орталық базар орнында қазба жүреді деген кезде наразы болған Тараз тұрғындарының көбі қазір райынан қайтқан. Тіпті олардың арасында да археологиялық жұмыстарға тартылғандар бар. Нағыз тарихы бұл кітаппен жазып оқығаннан гөрі қолман көріп, көрген, ұстап көрген. Құмыралар шығып жатыр, қабырғалар, тастар, құдықтар, ата-бабаларымыздың. Бұрын Жібек жолы болған бұл жер. Біз жүрген кездің өзінде түрлі құмыралар табылып жатты жер астынан. Оларды қиратпай өте мұқият аршып алу да жұмысшылар міндеті. Мындай керамикалар табылса, өткізтеміз өздеріне. Бұзып алмай, шөткімен аккуратно істеу керек, әр слой бір бетіне алып, суретке түсіріп келгеннен кейін айтады алып таста деп. Одан кейін төменгі слойға сүйіп түсе береміз. Мына жер мінекей ғимараттың орны екені көрініп тұр. Мына 2,5-3 метр тереңдіктен шығып жатыр. Мынау бұл енді жаңағы шамамен Қоқан дәуірі болуы мүмкін. Шіркін, бойлай берсен қаншама қазына бар астында. Алтын не күміс емес, рухани қазына. Таразда табылған жәдігерлер кеңес тұсында еленбеді, бірақ олар әлемдік деңгейдегі мұражайларда елеулі орын алды. Енді міне соларды табу, насихаттауға мол мүмкіндік пайда болды. Тараз секілді мұндай орталық Қазақстанда басқа жоқ. Мысалы, біз Отырар жөндегі айтсақ, Отырар орта ғасырлық қалаға жатады. Орта ғасырлық. Ал енді біздің Тараздың, жаңа мен айтып кеттім, бұл ежелгі дәуір. Осыдан 2100 жыл бұрын іргетасы қаланған. Жалпы Қазақтың байтақ таласында қазба байлық жөнінен мақтануға тұрарлық көне мұралар жеткілікті. Егемендік алған 20 жылда тас дәуірінен бастап бірнеше тарихи ескерткіштеріміз түгендеп алдық. Тараздың өзінде 200-ге жуық ескерткіш бар. Қазақстан территориясында сондай туризмдік бағытқа қойылатын ескерткіштер өте көп. Енді қазір кенже болса да туризм енді бірте-бірте дамып келеді елімізде. Енді айта алмаймын, кереметтей біздің туризм дамыған деп, бірақ бірте-бірте ол да белгілі бір даму шегіне жетеді деп ойлаймыз.
Бізді үміттенеміз, 2000 жылдан астам тарихы бар Тараздағы қазба жұмыстары аяқталысымен бұл мекен ашық аспан астындағы мұражайға айналмақ. Демек, дала философиясына антық, көне жәдігерлерге құмар туристер Тараз жеріне әлақ таңдай қағатын болады. Мирас Мұқашев, Дмитрий Попов, Сахи Вилиев. Нысана. Олар ұлт мүддесі үшін қызмет етеміз деп жаңқиды. Малы талауда, жаны қамауда отырған тағдырлы халықтың еңсесін көтереміз деп ақиқатты айтты. Ақыры айдалды, атылды. Уақыт өте келе ақталды да. Есімдері тарих беттерінде ұмытылмас әріптермен жазылды. Егеменді елдің елбасы осы айдың аяғын саяси қуғын сүргін құрбандары күні ретінде атап өту туралы жарлық шығарды. Халық мерейі артты осылайша. Десе де сан ұрпақтың жүрегінде жазылмас жара көкейлерінде Сталин саясатына деген реніш сақталып қалды. 37 мен 38-дің қырғынында 58-ші бап бойынша кесіліп кеткен тұлғалардың ұрпақтарымен тілшіміз Мирас Мұқашевта жолығып қайтты. Көсем, ұлы Иосиф Виссарионұлы. Бұл түркестер әр жерде шырқап кеңес одағының әрбір тұрғыны Сталинді бұрандап жүрген кез. Бірақ халқының саны шарықтап өсіп келе жатқан ұлттарды, яғни қазақтарды аштыққа итермелеп, аз халықтарды жойып бас көтерген зиялы қауымын ату туралы жарлыққа қол қойып жатқан сол Сталин екенін ешкім ескермеді де. Не 38 деген санды естігенде, не көргенде есіңізге қазақтың көзін ашып рухын ояту жолында еңбек еткен есіл тұлғалар оралады. Қазіргі ұрпақ жазықсыз қуғында алып, атылып кеткен алаш ардақтыларын оқулықтардан мұражайларда сақталған кейбір деректер арқылы ғана білуі мүмкін. 31 мамырдың қарсаңында аштара болып қалмау керек, ұдайы жыл бойы жүргізілу керек деп ойлаймын. Әділет тарихи ағарту қоғамы төрағасының орынбасары Бейбіт Қойшыбаев қуғын сүргін құрбандары істерін насихаттап, есімдер өшпеу үшін еңбек етіп жүрген азаматтың бірі. Қуғын сүргін құрбандарын аналған ескерткіш маңында игерілмеген 15 гектар жерге мұражай ашылып, ескерткіш тақта қойылса деген мақсатта тер төгіп жүр қазір. Сонда жатқан 4000 мына адамның тізімін тасқа қашап мемориалдың жанына қойсақ, сол адамдар өзінің туысқандарын басқасын көріп тағзым ету кішкене нақты мазмұн ғана еді ғой. Соны істесек, содан кейін ана жерге үлкен бақ орнатсақ, ел сол жерге келіп есік алып әруақтар, сол жерге музей ашсақ, сол жерде көп бір былай тарихпен сабақ беретін мәселені жақсартар едік деген ой ылғи айтылып келе жатыр, бірақ сол сөз жүзінде өйткені үлкен деңгейді қолдау талмай тұр. Шынында да бұл мекен талай тарихи сәтті ішіне бүгіп үнсіз жатыр. Алматыдан 40 шақырым қашықтағы Жаңалық ауылының маңы бұл. 1968 жылдары арыстарымыздың сүйектері табылған мекен. Ахмет, Мағжан, Бейімбет сияқты тұлғалар жазықсыз атылып кеткен қастерлі жер. Желке тұстың бәрін ата берген ғой мына желкеден, бәрі бірақ белгіден атқан. Енді табылған сүйектердің бәрі сол. Мына кісі осы киелі жердің тұрғыны, әрі жан жағын тазалап қарауыл болып жүрген жан. Марқұм болып кеткен ауыл ақсақалдарының 37 мен 38-де көргендерін естіген көңіліне түйген. Сонда естігенде енді сол жаңағы кешке жақын келеді екенде көп адамдар да машинеге басып кіреді. Ол кезде машинеде не ғой, бір грузовой машине сол атады екенде жасып көміп көміп кете береді екен. Сан түбінде соғыстардың қазір атқан сүйектерінің бәрі жатыр. Мамыр айының аяғында қуғын сүргін құрбандарының ұрпақтары бас қосып кездеседі жылда. Айтқандарын аңдасақ, Алматыдағы бұрын НКВД ғимараты болған үйді мұражай ретінде ашып берсе деп тілейді екен. Қазір қалалық мұражайда ғана азды көпті құжаттар мен деректер бар. Көңілге бір медет боларлық дүние қолымызда репрессияға ұшырағандарға қатысты тарихи құжаттар бар. Сонымен қатар алаш зиялыларының қамауда отырған кезінде түсірілген суреттері сақталған. Байқасаңыз, ұлыларымыздың бейнесі түрмеде отырғанда адам танымастай өзгеріп кеткен. Бір көргенде танымайда қалуы қызық демал. Сәнін берсін Сәкеннің деп көркіне талай адам сүйсінген Сейфуллин мынау. Міржақып Дулатов, Ілияс Жансүгіров, Бейімбет Майлин және тағы басқа аяулыларымызды аяусыз қинаған түйсінесің. Тергеудің қатыгез түрде жүрген туралы хаттарды көргенде тұлғаларымыздың басына түскен қасіреттің қаншалықты қиын болғанын ұғынасың. Қалалық мұражай қорында Тұрар Рысқұловтың әйелі түрмеде отырып жазған хат та бар. Әрине бұндай қаттар өте сирек сақталған. Өйткені ол кездегі қаттардың бәрі бір-біріне жетеде қоймаған, келген қатты бермеген жағдайлар жойып жіберіп отырған.
дегенмен де жаңа Тұрар Рысқұловтың қызы Сәуле Тұрар қызы бізге осы қаттың көшірмесін музей қорына берді. Айналып өтуге болмайтын жайт. 37-38 жылдары ұлттың бетіне шыққан қаймақтары ғана қудаланып қойған жоқ. Олардың жарлары да жер аударылып, абақтыларға қамалды. Перзенттері балалар үйіне жөнелтілді. Зұлмат жылдар собалаңында ұзақ уақыт лагерде отырған халық жауларының жұбайлары ретінде ұсталған аналарымыздың естеліктері бар бізде. Қоғам қайраткері Темірбек Жүргеновтың жары Алжирдің тұтқыны болған кезеңді күйзеліспен айтып отыр. Жау болғаным жоқпын, сенің жездің де жау болған емес. Сенің мені есіңнен шығарма деп қолымдағы алтын сағатымды шешіп көлік берді. Сол күн түнде бізді, сол күні түрмеге алып келді. Жылағанымыз көл болды, үнсіз жылағанымыз көл болды. Жүргенова, Садвакасова, Досова, Курамысова, Сафарбекова, Мусина к высшей мере наказания расстрел. Күйеулері атылып жатқанда, бала шағадан жырақта, қамауда болған аналарымыздың көрген қасіреттері де аз емес. Сонан түрмеге алып келді. Мен көп әйелдердің біреуі болдым. Небары Алматы түрмесінде үш ай болдық. Оф, қайсыбірін айтып тауысайын бала. Айлықтың күн көріп отырған адамбыз. Сонан екі жарым айдан кейін. Ровно через два месяца и меня арестовали. Не лаж бар, не келет қолдан жылап тұқтап түрмеге апарды бізді. Двое моих детей остались одни. Кешке дейін. Привезли в тюрьму. До вечера собралось нас в камере около сотни женщин разных национальностей. Біздің қолымызға түскен осы кадрлардың құны ерекше. Қамаудан босап, қосақтарының ақталғанын көріп, шүкіршілік етіп отырған кейуаналардың көздеріндегі мұңды, жүздерінде қатал түрменің салған ауыр ізін аңғармауға болмайды. Уақыт өтет, ұрпақ алмасады. Тарихи кадрлардан біз күйеулері атылып, өздері қамауда болған аналарымыздың бейнесін көрсек, қазір ұрпақтарымен әңгімелесуге мүмкіндігіміз бар. Қазақ грамматикасын жасап, алғашқы профессор атанған Құдайберген Жұбановтың қызы әкесін қараплаш киген ұсты кісілер тұтқындап кеткен жылы 4 жасар бал еді. Қорқынан тіпті ең жақсы деген өзінің шәкірттері ісінен қат жазған адамдар болды кейін. Соны әйтеуір ұстату үшін, ұстап алғаннан кейін мойындату үшін олар талай қинайды ғой оларды. Мамам келеді деп күтіп жүрді ғой ол кісіні. 20 жыл өткенде бір уақытта жаңағы ақталған қағаз келді. Қала академияға келген. Сонда мамама естірту үшін біздің үйге мұхтар әуезов келді. Қайда жүрсем Сейфуллиным шығады. Бір мектепте оқығанда балалардың бәрі неше түрлі жаман сөздерді айтады, ұрады да үндемейсің. Өйткені халық жауының қызы. Халық жауының қызы деген елес пен сөз Сәкен Сейфуллин ұрпағының да артынан аз ерген жоқ. Оқуға түсе алмай тағдырынан талай рет таяқ жеп, еңсе сезілді. Десе де асылдың сынығы сағын сындырмады. Ендігі де өзінің әкесі ұлттың ағасына айналған тұлғаның сүйегін елге жеткізсем деп армандайды. Сол жерде атты деп айтады Сәкенді, бірақ қандай болса да бүгінге шейін Сәкенді жерде атқан жоқ. Сәкен сол Магаданда қайтыс болды. Сол сүйегі Магаданда. Табылса, осы жаққа, Құдай бұйырса, осы жерде жерлейміз, не еліне. Бірақ Алматыда жерлейміз. Ал Алматыда жерлейтін жер енді Құдайға шүкір бар, бірақ Сәкенді алып кетті, жатқан жерін білмейміз. Бізде тәубә деген әдемі сөз бар. Тәубә жазғысы қуғындалып, ақиқатты айтып, ағарту жұмыстарымен айналысқандар үшін атылған асылдар ақталды. Еліміздің әр түкпірінде жас буын тағзым етер тарихи мұражайларымыз жеткілікті. 1990 жылдың 13 тамызы күні Кеңес одағының соңғы президенті Михаил Горбачев қуғын сүргін құрбандары болған миллиондаған адамды толық ақтау туралы жарлық шығарды. Осылайша Сталиннің қателігін түзегендей болды. Ендігіде алаш арыстарының артында қалған мол мұрасын зерттеуді ұмытпау бүгінгі ұрпақтың міндеті. Мирас Мұқашев, Дмитрий Попов, Сахив Велиев. Нысана. Біздің бақытымыз үшін жан кешкен ұлы тұлғалардың мақсат мұраттарын құрмет тұтып қадірлеуді ұмытпайық деген оймен бағдарламаны аяқтаймыз. Басын санадан сырт қалмаңыздар.